And let me introduce two fighters. Introducing you first and fighting the blue corner. She's 165 centimeters tall. His weight is 55 kilograms. She's 23 years old. This is a professional debut of the fighter. Representing Yerkin Kush from Russia. Please welcome Karina Barbi-Bitevskaya. His opponent and fighting in the red corner. She's 163 centimeters tall. His weight is 55 kilograms. She's 37 years old. Professional record of the fighter. One win, no losses. Representing Kazgyu Fighters Club from Semey, Kazakhstan. Her selling star, Asim Shakenova. Асим Жакенованың жасы 37-де, ал оның қарсыласы ресейлік арудың жасы 23-де. По команде стоп не работает. Екеуінің арасында 14 жас айырмашылық бар. Бұл енді Асим Жакенованың тәжірибесінің молдығынан біз енді күні бұрын хабардар болғанбыз. Кәсіпқой ММА аясында бір жекпе-жек өткізіп үлгерген екен, және ода жеңіске жеткен. Ал Еркін Күш командасының атынан 8 бұрышта айқасқа шыққан Карина Петерская. Судья, главный судья. Бүгінгі кештің дебютанты. Баяр готов. Ардақты Найза ТВ Ютуб арнасының көрермендері, естеріңізге саламыз, бұл Алматы қаласында өтіп жатқан NFC халықаралық турнирі. Осы 27-ші турнир жалпы NFC лигасының осы бір пандемия дейтін үлкен бір сынақтың болғаны қарамастан 6-шы мәрте өзінің турнирін өткізіп отыр. Сондықтан осы тұста NFC лигасының басшылығына да жалпы ММА жанкүйерлерінің атынан бір рахмет айтқымыз келеді. Ал енді жекпе-жекке оралсақ, қазір Петерская 8 бұрыштың ортасында міне бір өте бір өткір соққылар алмасу сәті. Әзірге нысанаға тиген соққыны көрмедік. Мына бұрышта Әсемнің бір соққысы қарсыласына дәл тиді. Размен ударами с самого начала этого поединка мы наблюдаем. Карина, кстати, говорила о том, что знает на себе соперницу то, что она самбистская, достаточно неплохая, но увидим ли мы сейчас борьбу в исполнении Асем Жакенова, поскольку, по-моему, девочки не хотят бороться, а настроены на хорошую ударную работу. Посмотрите, обе спортсменки заряжены. Менің ойымша, бұл жекпе-жек барысында біз ең алдымен тік тұрып төбелесу мәнеріндегі басталатын айқасты қазір тамашалап отырмыз. Ең бірінші қос қарсылас бірін бірі жақсылап барлап көреді. Одан кейін әрине жекпе-жектің шешуші сәттерінде екеуі де күреске күресу әдісіне де салып көреді. Кім кімнің басында қайтыста екенін әзірге анықтап жатыр. Кристинаның бұрылуы соққысы өтті. Ну, Карина, кстати, так пока уверенно себя чувствует в октагоне. Очень активно идет вперед, поджимает, подрезает углы, контролирует ударную дистанцию. В общем-то, не дает. Ох, ну пропускает сейчас. Удар, правда, был не настолько сильный для того, чтобы пошатнуть Карину, но тем не менее. Это, в общем-то, не сбивает общего фона поединка, который проходит у нас. Коспрыли аромат, елюбийский салмах даже жизнь где болган мендиле. Екеуі де ауыр соққыларға үміт тартып жүргенін байқаймыз. Петерскаяның сол қолымен жасаған соққысы дәл тиді. Әзірге Жакенова өзінің тепе-теңдігін таппаған секілді. Барынша ұмтылыс жасап көруде. Және осындай құлашқа бұру, одан кейін сериялық соққылар. Бұл тұста Петерская ара қашықтықты жақсы сақтайды бүгінде. Әсемнің бір соққысы өтті. Сырт көзге әрине 8 бұрышта бұрындар айқасып жатқанымен екеуінің бір-біріне деген аяныш сезімі мүлде жоқ деп айтуға болады. Бұл себебі сайыс, бұл жекпе-жек. Сондықтан 8 бұрыштан екеуінің біреуі жеңімпаз болып сыртқа шығатыны түсінікті. Тіпті біз Петерскаяның бетінен де
Асиннің дартқан соққыларын аздаған іздері байқауға болады. Қарасаңыздар, жалпы енді менің түсінігімше қыз баласының бет әлпесіне тиген соққылар тез әсерін береді. Какая хорошая сейчас серийная работа руками в исполнении Асем Жакеновой. В общем-то, девочки так, скажем, накидали друг другу, обменялись хорошими ударами. Вот снова Асем идет вперед. Двойками, троечками очень уверенно работают, несмотря на то, что приходится по большей части поединка ей отступать. Байқасаңыз, мына тұста Асим шабуылға шыққан кезде Питецкая күтіп алады және оның соққылар деді. Және керісінше жағдай Карина шабуылға шыққанда Асимнің қарымта жұмсаған соққылары өз жемісін беріп жатыр. Демек, екеуі де осы бір оңтайлы сәтті өз оңтайлы сәт арқылы өзінің ойын әрмен қарай жүзеге асырып шабуылын өндіре түсуі тиіс. Жекпе-жек тең дәрежеде өтіп жатыр деп айтуға болады. Бірінші кезеңнің аяқталуына 10 секундта уақыт қалды және енді кезеңнің соңында кім басымдыққа ұмтылар екен. Бір ерекшелігі физикалық тұрғыда екеуі екі бұрындымызда бір жаңа соққы жұмсады, бір жаңа соққы қабылдады. Және сырт көзге екеуінің шаршағаны мүлде білінбейді. Бұл енді бір ерекше. Және бүгінгі Кристинаның секундант ретінде еркін күш командасының өкілі Готе Дазаев. Готе қандай ақыл кеңестерін беріп, өзінің командаласының жеңіске жетелей алар екен. Ана алдағы екі раунд барысында. Вот что касается ударной работы, да, если мы видим в исполнении Асем Жакеновой серийную работу двойками, троечками, то Витецкая чаще не развивает свою атаку. Баяу бейне қайталауда өте бір әдемі соққылардың алмас концертін көреміз. Сол қолмен ұрған соққы жақтан деген мына тұста екі мәрте Кристина да өз есесін жібермепті. Өте жақсы, шындығында көз сүйсініп көңіл толатындай бір жекпе-жек өтіп жатыр деп айталамыз. Вроде все есть и хорошо попадает. Карина с дальней дистанции, средней дистанции, да, не развивает опять же атаку. Нет продолжения. Но посмотрим. Я думаю, что угол Карины, конечно же, подсказал, сделал определенные заметки для того, чтобы во втором раунде наращивать темп и, может быть, попробовать проводить серийные атаки. Опять же, не видим мы ни одного намека на продолжение поединка в партере. По-моему, девушка в шахматы работает стойки. Я так только тубили сама, не реки люди. Холайна, реки люди. Себебі соққылары нысанаға тиіп жатыр. Бір-бір джеттан жұмсап үлгерді. Өте жақсы. Екеуі де сескенетін емес. Сенің сұқтарды ауылын құлады. Жәкен сынын арқылы және бір күтіп алған соққы деп оң қолымен әдемі. Енді көптен күткен бірдеге текетірет. Кім мағын болар екен? Ну, давайте посмотрим сейчас, что по крылам предложит Карина Петенская и Асем Жакенова. Карина, колено вверх, корпус, я говорю. Мам, давай, потихоньку, мам, давай, колено на живот, мам. Я Жакенова қазір енді қарсыласын мойнын қапсыра құшақтан байлап оған бір жұмыс істеуге мүмкіндік беретін емес. Питецкая
Зиндер қандай жерде жәкері барын тарапта өте бір жақсы әрекетті қарымта шабы қол шығар шығар қол көзді ашып жұмған шығар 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 ортайлық позицияға шығар енді шынтақ шынтақ ол секундан сары шынтақты іске қос деп жатыр жәкеноваға Совсем, конечно же, хороший переход в Маунт совершил сейчас. Шиндунда за сильным тарафом. Асим Жикижи выгрузил. Корпус голова. Корпус голова. Ну, опять же, одного перевода очень мало. Нужно теперь в этой же позиции отработать. Наращивать преимущество. Карина Связывает свою соперницу и не дает всем Жакеновой. Посмотри, да, сейчас даже как правую руку забрала и не дает. Николай Бердей байлап матал ұстап отыр. Ешқандай мүмкіндік беретін емес Питецкая тапсасына. Бұл ұста Асим үшін әзірге ұпай беріп жатқаны оның осы позициядан өзінің қарсыласын бақылауында ұстап отыруы. Енді егер осындай бір сылбыр кейде жалғасатын болса, онда төреші алғасатын түсінікте. Екі 40 секундтық уақыттың ішінде біздің көзіміз жеткені Питецкая мен Жакенова партерде бір-біріне Если же верить не мис, там жалко, но мы замкнули ради. Единым тек труп то без кинем хала вот так сидит. Это, конечно же, сейчас хорошо отрабатывает и нет такого доминирования со стороны Сергея. Позиции сверху работают. Посмотрите, как очень хорошо и грамотно держит руки, ну, бывает, конечно, что некоторые удары, если Жакенов достигают цели, снова столько вылетает. Босс бұрындыңызда біраз күшін жұмсап бастады партердегі арқалық кезінде соққыларымыз матчта Каринаның бір соққысы содан кейін Әсемнің бір соққысы тиді. Тағы да қайталап айтамын. Екеуінің де соққысы қарымта шағу мәнерінде жасалған кезде нысанаға кеп тиді. Өте бір өте жақсы Әсемнің орындағы оң қолмен жасалған тамаша соққы осылайша екінші кезең аяқталды. Ал енді шындығында кім екінші кезеңде басымдыққа ие болды деген сұраққа келсек өте қиын себебі тағы да тең дәрежеде өткен айқас сондықтан төрешілер үшін барынша қиындау жұмыс болады секілді ал енді бейне қайталау бұл енді бардердегі текетірес Әсемнің бақылауында өтті әбден шамданған Кристина Карина осы тұста бірнеше соққысын дарытты Әсемде қарап көз тоятын жекпе жекті тамашалап отырмыз шындығында тағы да еске салғымыз келеді біз енді жалпы қазақстандық ММА тарихында кәсіпқой деңгейде өнер көрсетіп жүрген бұрымдылардың аз екендігін білеміз. Ну что, то, о чем мы говорили, что девушки закатывают порой такие поединки, которые интересно смотреть даже, чем некоторые мужские битвы. Галина Питецкая и Асен Жакенова, на мой взгляд, выдают очень и очень зрелищный бой, которым однозначно даже сложно отдать предпочтение. Ну, в середине второго раунда мы наконец-таки увидели борьбу у девушек, и я скажу, что Карина, в принципе, на мой взгляд, в партере отработала очень и очень здорово. Снова Карина идет вперед. Хорошая, конечно, какая у нее манера ведения
поединка, несмотря на свой профессиональный дебют, она чувствует себя в октагоне очень и очень уверенно. Я бы даже сказал, агрессивная манера, я думаю, что с опытом к ней придет и такое доминирование над соперницей. Ну и, конечно же, разница в возрасте, которая присутствует у соперника. Если Карине 23 года, то Сем Жакеновой уже 37 лет. Хорошо сейчас попадает. Икварди Сокса, Асимнин. Асим Гитарда. Питецкая. Ксымын артырат сөйде. Ал енді Жакенова қандай айла шара қолданады. Бұл қыста қос арудыңда соққылар өте жақсы қойғанын біз сөз тік тұрып төбелесу мәнерінде екеуіне де жоғары баға береміз. Өйткені көз тойдыратын айқас болуда. Екеуінің жас айырмашылығы 14 жас, Әсемнің жасы 37-де. Ал Пикетская бар болғаны 23 жаста. Әлі бүгін кеште дебют байқасына шықты. Кәсіпқой мамайдағы. Қашта аяқтарды. Өте сәтті қойдау. Да, Әсем. Здесь хорошая, конечно же, позиция для проведения удушающего приема. Получится ли? Якос спортшымызда шаршады, ол түсінікті, көп күш жұмсады. Оған дейін екі раундта өте тартысты өтті, жоғары деңгейде. Первые два раунда забрали столько сил, что, мне кажется, уже немножко не хватает мяча и Асим Жакенов для того, чтобы чуть подожать и попробовать удушающий здесь провести. Егер Асим Питецкая все-таки будет. Қазір Асим Питецкая ту сыртына қолқанды шығып үлгерсе, онда сөзсіз қылғындыру әдісін бәрімен қарай сәтті жүзеге асыратында мүмкіндігі бар. Бірақ мәшта қолы. Қолына ауырту тәсілін жасамақ ойы бар Әсемнің. Бұл енді сөзсіз және қаңызар және Әсем сәт санап, секунд санап өзінің басты жоспарын қазір жүзеге асыруда. Қаншама күш кетті мына бір тартыста, қараңыздаршы. Но надо сказать, что если удушающим проиграет Карина, то это будет... Казренда, колма орту тәсілін жасаймын деп барын салған Жакенова. Это будет полностью ее ошибка, потому что очень хорошо работал со стойки. Зачем был этот рывок в сторону прохода в ноги? И оказывается в очень-очень неудобной для себя ситуации. Это фантастическая победа. Карина Питецкая өте жақсы шабуылдады. Тік тұрып айқаста сөзсіз екеуіне де зор баға беруге біз міндеттіміз. Және біз семейлік ару Әсем Жакенованы бүгінгі жеңісімен құттықтаймыз. Ал енді Карина үшін әлі де талай түйір төгіп, 8 бұрышқа келешекте жақсы дайындықпен оралуына тілектеспіз. Все-таки вот что значит опыт. Не зря мы говорили о разнице в возрасте. И поединок, который при подсчете судейской коллегии мог завершиться в одну пользу, но Асем Жакенова перевернула все в обратную сторону. Үшінші раундта, төртінші минут мен бір секундында қолға ауырту әдісімен жеңіске жеткен алаңның қызыл бұрышы Асем Жакенова!
Әсем Жакенованы бүгінгі тамаша жеңісімен құттықтаймыз. Тағы да еске салсақ, Әсем шын жүректен жеңісімен құттықтаймын. Әрине, мынандай көзге елестеттік. Екінші, үшінші раундта қатты шаршап қалған сияқтысың. Бірақ оған қарамастан үшінші раундта күштің барлығын өзің қолыңа жинап, қолға ауыртып әтсі. Қалай болды бұл жекпе-жек жайлы комментарийіңді айтсаң? Әсіреп қалу себебім талмақ қудың әзерінен болар еді. Былай дайындығым жақсы еді. Ақырғы уақытта күш қалмай, тек қана осындай бір әдіспен ұту керек. Сынар әрекетін жасадым. Қарсыласым көп рахмет. Дайындығы жақсы екен. Келесі алдындағы интервьюда роликте айтқан едің, мен қарсыласым жайлы білмеймін және білгім де келмейді деп. Келесі иншалла жекпе-жегіңде қарсыласың жайлы былай оқып, ол жайлы қарайсың ба? Әрине, әрине. Бұл сабақ болды маған. Келесі жол дайындықпен келер. Рахмет сіздерге. Екінші жекпе-жекте екі рет жеңіске жетті ардақтағай. Әсем Жакенова, тұғыл қошеметтеріңе. Жеңісімен, осындай бір жарқын жеңісімен құттықтаймыз.